Астана мен Атыраудан келген оқушылар Павлодар өңірінің тарихымен, мәдени әдеби өмірімен, тыныс тіршілігімен танысу үстінде. Бұл сапардың мақсаты аймақтар арасындағы Назарбаев мектептерінің өзара байланысын, қарым-қатынасын дамыту болып табылады. 30 маусымнан 10 шілде аралығында туған елге тағзым атты өлкетану экспедициясы бойынша Павлодар өңіріне келдік. Павлодар өңірінде барлық табиғатын, мәдениетін, тарихын, соны зерттеу мақсатында Астана қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің физика-математика бағытындағы мектеп бойынша 24 оқушы келді. Оқушылар бір ай көлемінде Павлодар өңірінің көрікті, әсем жерлерін аралап, көрген білгендерін ғылыми жұмыс қылып жазуды жоспарлап отыр. Бұл тұрғыда оларға оқытушылар құрамында көмек қолын созбақ. Бұл экскурсия туған жерге тағзым республикалық жобасы шеңберінде ұйымдастырылған. Шара оқушылардың туған жерге деген патриоттық сезімдерін арттыруға негізделген. Мен осы туған елге тағзым экспедициясына ең алғаш келіп отырмын. Бұл экспедициядан алған әсерім өте керемет десем болады. Бүгін міне экспедициямыздың 9-шы күні. Біз осы экспедиция арқылы Павлодар қаласының тарихын, мәдениетін, этнографиясын жақынырақ таныдық. Және осы жерден шыққан дарынды тұлғалар туралы көптеген ақпараттар алдық. Айта кеткен жөн, экскурсияға Назарбаев мектептерінің ең үздік оқушылар ғана жолдама алған. Олар енді алдағы уақытта еліміздің бірқатар өңірлеріне сапар шегуді жоспарлап отыр. Ерхан Тәткен, Асхат Аманбеков, Ертіс Информ.